Алыстан ат келетіп келіп отырған Бейірбек Байшагиров аса балдарын зорда қалдырайын. Бір қол сап қояйын. Tamam, şimdi oturuyorum.
Емінем расын емей сәтпайдың әкіма соңын шақты үшін шаңшың атырым. Единственный неповторимый куда? Сына емізді. Расы кім ол, ана? Туарлы ма? Жансаян әкешес ма? Ибаналай құдайы, жанымай, жанымай, құтырмай, құтырмай. Әсе мен, ал сөзімді қайтылам, сөзімді қайтылам. Е туралы, любой сөз айтыңыз, болды сізге ол үтік. Ерек. Болды ғой, болды ғой. Үтік тәкеңіз ана. 1, 2, 3, 4. Абе, ана сөз мұқты болды, ең әдемі сөз сізге болды. Сөзді ауыздан келмейді. Аңыз. Қалай? Ерек. Болды ғой, болды ғой. Зачем қиналасыз? Мысалы, ел басқарған еркекке қарағанда не дедіңіз? Ерек. Болды ғой, осы жетеді ғой. Шағаласып, ел басқарған ба, несі бар ол? Бүгінгі тойда осылай қатысып отырсаңыз, тағы бір сыйлық фен. Жа, не білесіздер? Осы кептен басқа жер бар шығар, қайдан білесіздер? Ерекше деп айтты ана кісі. Ел басқарғанда. Сау болған жоқ мен. Сосын мен бір байқағаным, жансая папасына ұқсайды екен, иә, байқайсыздар ма? Ой, я жоқ айтсаңыздаршы, папасына ұқсайды екен. Сосын андай сөз рас та, папасына ұқсаған қыз бақытты болады деген. Не просто оған сенемін, неге? Өйткені менің әйелім папасына ұқсайды ғой. Оның андай бір минус бар екен ана, былтырлары менің әйелім шашын қысқартып жатшы, бір қайнатамның қасына жатқандай болдым мен әйелім. Сен өзің ойлашы, үйге кіресің, қайнатам бала келіңіз отыр, келе айтшы. Келіңізші ботам менің ботам, сұлтан менің сұлтан, сұлтан фотам, шыққан фотам, бұжақ шашы бар, бұжағы жоқ, кезең шықпа. Мамет, апа, атыңыз, сіз шығыр, операның әншілер сәтсіңіз. Жан сағап таңызады. Так, Нұргүл апай, Нұргүл, енеңді жақсы көрсең, бұл тұрмыз, апай. Енеңді жақсы көрсең, бір өзің таңдап берші, подарка жансай айналайын ба. Өзің таңдап бере ғой, енеңді жақсы көрсең. Ой, қатты жақсы көрсең, қайыз жоқ мынадай. Қатты жақсы көрсең, деп менің пландарым біз ғой, қанша. Әзір айтты, шапалағырайық. Енді коррупция болмасын дейін. Кім туралы айтып тұрғанын біліп тұрған шығарсыз? А? Білейін? Сіз ғой білдіртпеңіз. Мен кім туралы айтып тұрғанды қазір тілмен не беремін? Сіз енді әйел адам мыңға да түсінбейтін, әйел адам күшті сөйледі ғой. Кімдерге беріп жүрмеңіздер құдалаған жаққа? Қаршы? Құдалаған жаққа бермеңіз. Кімге бермеңіз? Жоқ, ағындай. Кіммен біз өстеңізші? Кімге? Апаның өзі бүйтті ғой. Егер де болсын күйеуі ерекше болса, мен Нұргүл апайым, не повторимын, менің бір сөзім. Так, кеттік, қандай? Нұргүл апай қандай? Нәзік, нәзік! Ай, жанса емес, Нұргүл мен, Нұргүл! Кім көз көрмей атқан? Нәзік деген сөз қалай? Нардай. Нардай дейді. Вот, нардай, вот, мәне. Точно, нардай, нардай емес, нардай. Так, малыр, ауыз ашыра келсін. Не сүйесің ол жан, еміне қазақ тілінің әдебиеті мұғалімі. Незаменимая дейді, ойбай, кім? Нұргүл апай, нәзік апа, кешіңізші жан. Незаменимая дейді сізді. Адамды не может быть, не может быть. Не дейді? Нервный, нервный дұрыс. Нәзік деген сөз айтқан адам сәрі ойлансын. Нервный, вот нерв. Апа, сізге нан берем қазір, егер нормальный сөз айтсаңыз. Апа, тыңдаңыз. Надежный. Надежный, тоже әдемі сөз. О, қалайсыз апа, Сәтбаевтың емшісі десең, ау. Айтсаңызшы апа. Шайтайын ба? Мен бағадан қытайша айтып жатқан жоқ еді апа. Нежный не повторимый. Соның өзінен 12 қате жібердіңіз ғой апа сіз. Нежный не повторимый. Шыққанда шығарға берсеңізші. Нұрдайдар алған айыру. Ой, мұнар сіз деген шамам ашып жүрген деген апам. Нұрдан жаралған айыру дейді. Айтшы. Сенше ана бар. Бір мексикада бар, хулио деген шіптіре бар ғой.
басында қайтыс болды. Жарайды, кел. Қандай? Немерешім. Тамам, жеңге түсіңіз. Біздің Нәзік апам не таңдайды екен? Не алмаңыздар ма, Нәзік десеңізші. Не таңдайсыз, апа? Ау? Нәзік. Өзіңізге көп алмаңыз, сіз ғой. Айтыңыз. Жоқ, Нәзікке берейін ба? Қаттырақ ұнап тұр, дұрыс қой, адамның арманы бізге. Нәзік деген сөз кім айтты? Кім айтты ұялмай? Үші жанында отырып. Бұл деген комплект емес, бұл маған комплимент комплект деп. Ол өлі. Жүріңіз, қозайыңыз. Бейіңіз тұрыңызға сәйкес келмейді ма жүрі? Сен жаңбыр адамыз ба бейіңіз жүрі? Сізге тұрыңыз 47 жыл мұғалім берген адам сияқты, сіз келесіз жүрі? Кластасы құрбысы. Е, конечно, құрбысы болғаннан кейін нәзік демейді. Неге менің мамам нәзік емес? Дұрыс па? Менің мамам нәзік, шапалақ ұрпайы. Менің әкем красавчик әкем ерекше болса, менің мамам нәзік не болып сонша? Сол нәзікке не болып сонша бір? Бірақ бұрды бұрды. Қалай? Көрамайды. Нені көрамайды ол? Қош, қосаңызшы шапа.